Оқушылар бүгін сабағымыздың тақырыбы 20 ғасырдың 50 жылдарындағы тың игеру саясаты. Бүгін сабағымызды пікірсайыс форматында өткіземіз. Сабақтың мақсаты оқушылардың берілген тақырып бойынша сыни көзқарастарын дамыту. Үкімет фракциясының бірінші спикері, сізге берілетін уақыт 2 минут. Уақытыңызды тиімді пайдалануыңызды сұраймын. Уақытыңыз басталды. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дебатқа қатысушы төреші Тайм-Гибер және де біздің қарсылас фракция Жас Қанат. Біздің әділет фракциясының екінші спикері Есеналы Аслан, бірінші спикері мен Қорғанбай Арайлым. Біздің палата Қазақстанды тың игеру ақталады. Тың игеру ақталады дегенімізге ауыл шаруашылығы дамыды, экономика өсті, қалалар мен елді мекендердің өсуі, білім ғылым дамыды дегенде біз тың игеру ақталды деп айта аламыз. Біздің ұсынатын аргументіміз астық молшылығы және инфрақұрылым. Осы аргумент бойынша екі дәйек қарастырсақ, бірінші дәйек тың жерлерді игеру нәтижесінде Қазақстан астық базасына айналды, екінші дәйек тың жерлерді игеру инфрақұрылымның дамуына қолайлы жағдай болады. Бірінші дәйек бойынша айтатын болсам, өйткені жаңа ауыл қала салынды, жолдар мен жерлер дамыды. Осы арқылы тың жерлерді игеру нәтижесінде Қазақстанның базасына айналуы жайлы айта аламыз. Екінші дәйек бойынша тың жерлерді игеру Қазақстандағы тек аграрлық тұрғыда емес, экономикалық және бойынша да дамыды деп айта аламыз. Қазіргі кезде Қазақстан тың игерудің арқасында астық державаға айналды. Қазақстан қазір бидай өндірісі бойынша әлемдегі ірі елдердің бірі, ал солтүстік Қазақстан әлі де негізгі астық өндіруші аймақ болып табылады. Тың игеру деген КСРО-да астық өнімін арттыру мақсатында 1974-1964 жылы аралығында жүзеге асырылған мемлекеттік іс-шара. Тың игеру жерлерінде басым көпшілігі негізінен Қазақстанның солтүстік бас облыста Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан, Көкшетау және Павлодар облыстарында жүзеге асырылды. Демекшілер еңбек үлгісін көрсетті. Жаңа жолдармен елді мекен көбейді, экономиканың да басқа да салаларының дамуына әсер етті. Жақсы, келесі топ. Сұрақтарың бар ма? Сіз жаңа айтқандай, солтүстікте инфрақұрылым аса қатты дамыды деп айтып жатырсыз, бірақ шын мәнінде әсіресе солтүстік өңірлерде инфрақұрылым дамымаған себебі ауылдардың аралары бірнеше километрден кем емес. Бұны қалай түсіндіре аласыз? Өйткені Қазақстанның солтүстік бөлігінде халық саны өте сирек қоныстанады. Оппозицияның бірінші спикері. Уақыты 3 минут. Рахмет, Тайм-Гибер. Армысыздар төрешілер, Тайм-Гибер, қарсылас фракция. Жас Қыран фракциясының екінші спикері Айдар Алмұралы, бірінші спикермен Алмаханбет Балғаным. Біздің палата бұл тың игеру ақталмайды деп санайды. Осы кезде мен қарсыластыққа қақтығыс жасай кететін болсам, әділет фракциясы астық молшылығы және инфрақұрылым деген аргумент ұсынылды. Мен бұмен мүлдем келіспеймін, себебі Кеңес одағында астық молшылығы болған жоқ. 1961 жылы Кеңес одағында аштық болды, себебі жерлердің бәрін жыртып, оған егін тастаған соң оларды сақтайтын қоймалар болған жоқ. Астықтың бәрі жаңбырдың астында қалып шіріп кетті. Соның себебінен Кеңес одағы халыққа астық жеткізу мақсатында шетелден бірнеше миллиондаған тонна астық әкелді. Және де бұл жағдайларға қарай отырып астық молшылығы болды деп айта алмаймыз. Екіншіден инфрақұрылым. Арай ханым айта кеткендей, инфрақұрылым жақсы дамыды деп айтты. Мен бұған да келіспеймін, себебі жаңа айта кеткендей, Қазақстанның солтүстік аймақтарында әлі күнге дейін инфрақұрылымның жақсы дамығанын біз байқай алмай отырмыз. Енді осы кезде өзімнің аргументіме тоқтала кететін болсам,
осы тың игеру кезінде Қазақстанға көптеген ұлт өкілдері келді және де бұның теріс тұстары әлемде басым болды. Ұлттық тіл аяққа тапталды, мәдениет орындары жабылды, салт дәстүр өзгерді, ұлттық тұрақтылықтар жойылды. Және де осының әсерінен және де осы тың игеру кезінде экологиялық тепе-теңдікке зиян келтірілді. Яғни топырақ эрозияға ұшырады. Ал топырақ эрозиясы дегеніміз бұл топырақтың неғұрлым құнарлы қабатының еріген қар суымен немесе нөсер жауынмен я болмаса желмен жоғалып кетуі. Осы аргументтер аясында мен тың игеру ақталмайды деген өзімнің нұсқамда қаламын. Яғни жер көптеген мөлшерде жыртылғандықтан гумус қабаты, яғни 10 сантиметрлік жердің құнарлы қабаты сумен шайылды және де жерден ұшып кетті. Және де осының кесірінен мың жарым жылда түзілетін ең құнарлы қабаттың жоғалуы бұл экологиялық ең басты проблема деп айтсақ та болады. Және де бұл қабаттың қысқа уақытта түзілуі мүмкін емес. Балада тың Қазақстандағы тың уақытталады. Мен қақтығысты кетем, қарсылас фракциямыз айтты, бұл жерде Қазақстанда ұлттық тіл және мәдениет салт дәстүріміз тапталуға бастады. Мен бұған түбегейлі қарсы шығамын. Себебі тың игеру Қазақстанда, солтүстік Қазақстанда 5 қана облыста орын алды, ал бізге шығыс және орталық, батыс, оңтүстік аумағында Қазақстанның салт дәстүрі, тілі, мәдениеті өзінде сақтала бастады. Мен және де біз айта кетсек, ол іште адамдар саны аз болғандықтан бізге инфрақұрылым көмек жетеді. Бізге 20 миллион ақша бөлінді, көптеген жабдықтар бізге ұсыныла бастады. Ал енді біз айтатын ұсынатын аргумент астық молшылығы және де инфрақұрылым. Тың бөлшектерді игеру нәтижесінде Қазақстан астық базасына айналды. Яғни біз 10 жылдар аралығында 16 миллион гектар жыртылып, соның арқасында 1 200 мың тонна астық алынды. Ал екінші дәйегіміз тың игеру инфрақұрылымының дамуына қолайлы жағдай жасады. Яғни бізге Қазақстанға 5 облысқа 15 жаңа қала пайда болды және 89 қалашық және көптеген колхоз, совхоздағы жолдар жасалды. Олардың ұзындығы 486 километр болды және де бізге 10 мың трактор, комбайн және де тағы басқа ауыл шаруашылығына қолайлы машиналар жасала бастады. Біз 1955 жылы аралығында Қазақстан үкіметінің жұмысы жүзеге асырылды және біз оның арқасында 1 миллион, яғни 1 миллион тонна астық алдық. Және көптеген бізге Қазақстанға жаңа инфрақұрылымдар жүргізіліп, жолдар жасалды. Және де оның арқасында Қазақстанның солтүстік бөлігінде 15 қала және 89 қалашық жасалды. Сұрақтарым болса. Мен жоқ форматында қойсам, сіз айта кеткендей, қалалар дамыды деп айтыңыз және де осы қалалардың дамуы кезінен ауылдан адамдар көшіп кететіні белгілі. Соның кесірінен ауылдардың жоғалып кете беруі дұрыс деп ойлайсыз ба? Позиция фракциясының екінші спикері, сізге берілетін уақыт 3 минут. Уақытыңызды тиімді пайдалануыңызды сұраймын. Уақытыңыз басталды. Рахмет Тайымбектер, армысыздар, бармысыздар деп. Бұл палата Қазақстанның тың игеру ақталмайды деп есептейміз. Тың игерудің зардаптары бірінші, ата-бабамыздан келе жатқан мал шаруашылығы құлдырады, төмендеді. Себебі мал жайылатын жердерін бәрін жыртып тастады, мал жайылатын жер қалмады. Екіншіден, 2 миллион Қазақстанға 2 миллион ұлт өкілдері келді. Оның 400 мың ғана ауыл шаруашылығы мамандары, қалғандары ауыл шаруашылығына қатысы жоқ. Осы 2 миллион
өзге ұлт өкілдері келген соң мектептер, балабақшалар, журналдар бізде қазақ тіліне жабылып, бәрі орыс тіліне ашылды. Қазіргі таңда ауыл жер суаттарында орыс тілге енді өзімнің аргументіме тоқталатын болсам, ұлт, тіл, мәдениет, салт, дәстүр ұлттың тұрақты белгілері дейді. Бірінші дәйек сөзімді аша өтсек, Қазақстан шикізат қоры ретінде қалды. Көп жер жыртылып, топырақты құнарлы гумус қабаты эрозияға ұшырады. Гумус қабатын енді толықтыра айтатын болса, мың жарым жылда қалыптасатын гумус қабаты жермен ұшып, сумен ағып кетті. Жайылым азайып, мал шаруашылығына кері әсер етті. Қазақ мектептері басылымдары азайды. Қазақстанға 2 миллион орыс, украин қоныс аударды. 1959 жылы республикада қазақтар 29% болды. Салт дәстүр ұмытылды. Ескі техникалар қымбат бағамен сатылды. Қазақ зерттеушісі Жұмабек Ахметжан Тәшенов ағамыздың айтуы бойынша, сол күн өлкесін біріктірген солтүстік облыстарды Ресейге, оңтүстік Қазақстанның мақта егетін аудандарын Өзбекстанға қосуға өзі қарсылығын білдірген. Енді өзіміздің тың игеру ақталмайды деп есептейміз. Сұрақ жауап уақыты. Сұрақтарың бар ма? Қарсы тоқтап. Солтүстіктің игерілмей жатқаны жақсы ма, әлде игерілгені жақсы ма? Игерілмегені дұрыс. Себебі сол жақтағы 14 миллион гектар жыртылған болса, 14 миллион гектар жыртылған болса, соның 9 миллион гектары эрозияға ұшыраған. Қалған астықтар сол комбайн, жол болмағандықтан олардың бәрі шіріп, су басып жарамай қалды. Қазақстан тың игеру астында астық державаға айналды. Сол державаны ол астық байланыспен толтырып отыр. Тың игеру кезінде соғылған солтүстік қалалар мен ауылдар айлы күнге дейін халыққа қызмет жасауда. Сол тың игеру кезінде Жемші Қалдаяқов алтын күн аспаны, алтын дән даласы деген өлең шығарды. Бұл өлең қазір халықта әнұран ретінде қалыптасты. Сараптамаға келетін болсақ, біз жақтаушы жақтың бірінші спикері өзінің аргументін толықтай келтіріп, екі дәйек келтірді. Өзінің тәртібі, өзінің жоспары бойынша ол статус-квомен өзінің дефинициясын құрастырды. Қалыптастырды және де қарсы жақтаушылардың өздерінің аргументтері әлсіз болды және де ол біздің өзіміздің аргументімізді қуата алмады. Ал өзіміздің жақтаушы жақтың екінші спикері өзіміздің аргументімізді толықтай келтіріп, өте жақсы өзінің рөлін атқара білді. Ал екінші топтың екінші спикері өзінің аргументі әлсіз болды және де өзінің тапқан мәліметтері әлсіз болып өзіміздің аргументімізді қуата алмады. Осымен өзімнің сөзімді аяқтаймын. Осы тексерілген аргументтер аясында біз тың игеру ақталмайды деген өзіміздің позициямызда қаламыз. Яғни үкімет тобының бірінші спикері өзінің келтірілген аргументтің аясындағы дәйектерді дұрыс аша алмады. Ал оппозиция тобының бір спикері аргументтінде дәйектерді де толыққанды қамти алдық деп есептейміз. Және де үкімет тобының екінші спикері өзінің дәйектерін толықтыра алмады және де бізге жеткізе алмады және де өзінің қызметін де толыққанды атқара алмады. Оппозиция тобының екінші спикері дәйектерді толтырып толыққанды әрі нақты жеткізе білді. Ал сонымен бүгінгі пікірсайыс сабағымыз аяқталды. Қазір қарсы топтар бір-бірімізге келіп қолымызды алайық. Ойында қарсылас болғанмен өмірде қарсылас болмайды. Сабақтың нәтижесі ретінде төлеушілерге сөзімізді берейік қазір. Төлеушілер негізгі міндеттерін сендердің қай топтың басымдықпен жеңгендігін және ішіндегі ең үздік спикерді анықтауымыз керек. Қайсымыз бастаймыз? Сәлеметсіздер ме? Жасқа фракциясы және әділет фракциясы, көрермендер,
төрешілер. Бүгінгі пікірсайыс сабағымыз өз мәресіне жетті. Бұл екі фракцияда өздері жақсы деңгейде көрсетті. Енді бұл жерде мен ең жақсы спикер деп Айдаралы Нұралыға ең жақсы спикер деп атағын бере аламын. Және де мен өз басымдылығымды оппозиция фракциясына, жастар фракциясына беремін. Осылайша бүгінгі дебат өз мәресіне жетті. Барлық қатысушыларға белсенділігі мен қызықтылықтары үшін алғысымды білдіремін. Төрешілер алқасы әрбір аргументтің нақтылығы, оның дәлелділігі мен спикерлердің сөйлеу мәнерін ескереді. Және де үкімет фракциясының бірінші спикері жақсы аргументтер келтірді, тақырыпты толық аша алды. Ал оппозиция фракциясының бірінші спикері жеткілікті қақтығыс жасады. Менің ойымша әділет тобының артықшылығы басымырақ болды. Бүгінгі пікірталас сайысымыз өз мәресіне жетті. Екі топ та жақсы дайындалған. Мен өз даусымды жастардың фракциясына беремін. Біздің ойымызша бүгінгі дебаттағы ең белсенді спикер ол Алмаханбет болған. Сабағымызды қорытындылай келе, сонымен бүгінгі пікірсайыс сабағында әрқайсымыз өзімізге бөліп алған функцияларды атқарды деп ойлаймыз. Конкей орындарына тұрды. Сонымен бүгін сабақта жас қанат тобы жеңімпаз болып есептеліп отыр. Және ең үздік спикер ретінде Алмаханбет Балғаным. Тайм кипердің рөлін атқарып барлығын жүзеге асырған Айдана, рахметімізбен, Рысқали, Нұрай, жеңіп деп есептегенмен үкімет мүшелері әділет тобында өте жақсы жағына көзге түсті. Жалпы пікірсайыстың қандай бір артықшылықтары бар екен? Бар ма ондай артықшылықтар? Кім айтты? Біз пікірсайыс сабағынан кәдімгі сабақтан қарағанда пікірсайыс сабағында бізге осы тың игеру тақырыбы жақсырақ түсінік керек болды. Сабағымыз аяқталды.